Үй гүлдерін өте қатты жақсы көретін, бірақ өсіре алмайтын ханымдар, осы видеоны соңына дейін қараңыздар. Осы видеода не себепті екенін айтып, сіздерге түсіндіріп беретін боламын. Магазиннен сатып алғанда жапырақтары жып-жылтыр, әдемі болып тұрады да, үйге келгенде ондай болмай қалады. Оның себебі гүлдердің топырағында, ханымдар. Осындай торфяной, өте жеңіл топырақты базасын жасап аламын да, оның үстіне осындай минералды тастарын, қоспаларының барлығын, 7-8 түрлі қоспаларын бетіне қосып, дайындап бере аламын. Қыздар, тапсырыс берсеңіздер болады, барлық қалаға доставка бар. Почтаға, индрайверге, иә, барлық қоспаларын қосып, салып жібере аламын Алматы автобустарына. Онымен қоса гүлдерге керекті дәрі дәрмектері, препараттары, тыңайтқыштарына, гүлдеріңізге керекті заттарының барлығына тапсырыс берсеңіздер болады. Осындай минералды грунттар, фитильный горшоктар, гүлдеріңізге керекті, гүлдеріңізге тамырын шірітпей әдемі өсіретін осындай горшоктарға және де дәрі дәрмектерге де тапсырыс берсеңіздер болады. Мына жерде қараңыздар, нейтральный грунттан 40 литр, антуриумге, женский счастьеге арналған тапсырыс берген грунттарды және де дәрі дәрмектері, осындай гүлдерді, иә, солдатик долларлар, пахира гүлдеріне де тапсырыс берген. Барлық қалаға осылай орап, салып жібере аламын. Автобустарға салсам да болады, почтаға салсам да болады, тапсырыс берсеңіздер болады. Мына жерде, міне, почтаға салынып жатқан коробканы дайындағанмын. Және осы қала ішінде, мен Шымкент қаласындамын, қала ішінде де Яндекс арқылы тапсырыстарды қабылдаймын. Қыздар, осылай пакетке салып, мына жерде орхидея гүліне арнайы грунт, фитильный горшок және де антуриумға арналған топырақтарды дайындағанмын. Осылай автобустарға салып, барлық қалаларға салып жібере аламын. Және де гүлдерді әдемі өсірудің қыр сырының барлығын гүлдер курсында үйрете аламын. Үйренемін десеңіздер, төменде номерді қалдырып кетемін, ватсапқа жазсаңыздар болады.